Елбасының тәуелсіздік дәуірі кітабы Мәскеу қаласында таныстырылды. Рәсімнен соң орыс ғалымдары Астанамен телекөпір арқылы тікелей байланыс орнатып, қазақстандық әріптестермен пікірлесті. Олар ширек ғасырдың шежіресі жазылған шығарманы тәуелсіз Қазақстанның атласына балып, ел болу жолында кезіккен кедергіні мүмкіндікке, тәуелділікке тәуекелді табысқа айналдырған елбасының еңбегін ерекше атап өтті. Ал біздің тарап кітаптың стратегиялық бағыты туралы баяндап, үш тілде жазылған шығарманың шетелдегі оқырмандары күн санап артып келе жатқанын жеткізді. Кітап 4 тараудан 506 беттен тұрады. Алдағы уақытта Біріккен Ұлттар Ұйымының ресми 6 тіліне аударылады. Бүгін біз сөз етіп отырған елбасының тәуелсіздік дәуірі кітабында егемен мемлекеттің негізі қаланған күннен бастап оның қалыптасу кезеңдерінің ерекшеліктері мен 26 жылдық тәуелсіздік дәуіріндегі ішкі және сыртқы сын-қатерлерді еңсеруге байланысты қабылданған шешімдердің мән мазмұны мен тетіктері егжей-тегжейлі баяндалады. Сондай ақ аз уақытта әлемге әйгілі Астанадай қала салудың қиыны мен қызығы жазылған шығарма сонысымен де құнды.